Мемлекеттік нышандар жөндік республикалық комиссия кезекті отырысында күтпеген шешім қабылдады. Олар еліміздің әнұранын әуелетуді әлемдік деңгейдегі танымал жұлдызға тапсыруды жөн көріпті. Көзделген мақсат әнұраның атақ даңқын одан әрмен арттыру. Комиссия төрағасы Жанұзақ Ануровтың мәлімдемесі бойынша таңдау Пол Маккартниға түсіп, арада ресми түрде келісім шарт жүргізілген. Тіпті Битлз тобының экс-орындаушысына қазақ тілін меңгеру үшін жарты жыл уақыт беріліпті. Әрине енді әнші бар еңбегі мен ынтасын дайындыққа салуға міндетті. Өйткені бұл шараға 5 миллион ақш доллар жұмсалмақ. Ұйымдастырушылар шығын шықпай, кіріс кірмей деген ақылды бек ұстанғандай. Олар бұл шараның оң нәтиже көрсететініне сенімді. Алайда әнұранымыздың атаққа әлде мазаққа ұшырайтыны уақыт еншісінде.